Евразия сақтандыру компаниясы ковидпен ауырғандарға 66 миллион тенге өтемақы төледі. Коронавирустың бірінші толқында жалпы саны 133 азаматқа төлем жасалған. Оның ішінде 80 медицина қызметкері бар. Ұйым басшысының сөзінше бастапқы кезеңде азаматтар арасында компанияға деген сенім болмаған. Сондықтан өзін және туыстарын індеттен сақтандыруға асықпады дейді. Естеріңізге сала кетейік, аталмыш компания 2020 жылы ақпанда алғашқылардың бірі болып, таралып жатқан ауруға байланысты сақтандыру бағдарламасын әзірледі. На сегодня количество застрахованных является... Бүгінде біздің компанияда 700 адам сақтандырылған. Коронавирустың бірінші толқынында 130 мыңнан астам азаматқа төлем жасалды. Қазір ковидке қатысты сақтандыру жұмыстары жүргізілмейді, яғни тоқтатылды. Алайда біздің еншілес ұйымдар осы індеттен көз жұмғандардың туыстарына үлкен сома төлеуді қарастыратын бағдарлама әзірледі.